Кеттік, үйдің ішін тамашалайық. Керемет террасадан үйдің ішіне кіретін болсақ, мінекей, бірінші этажда осындай өте кең прихожая. Төбе биіктігі бірінші этаждың 3,4 метрді құрайды. Сразу оңға қарай келетін болсақ, тамаша гостиная, қонақ күтетін бөлме дайын, люстры, освещение, бәрі жүргізілген, панорамный терезе тап витражный. Мынау керемет баспалдақ, тоже өзінің стиліне сай тамаша баспалдақ. Екінші этажда сол жағымызда ас бөлме. Ас бөлме тоже дап дайын, тек жиһаздарын орнату керек. Бұның, жаңа айта кеткендегідей, террасаға шығатын есігі бар. Және бірінші этажда бұл жерде санузел и саунасын орнатқан. Мінекей, өте кең, тамаша санузел, мінекей, оригинальный ваннасымен өзінің. Және мынау